Түркістан облысының полицейлері мал ұрлығымен айналысқан екі қылмыстық топты қолға түсірді. Тергеу мәліметіне сәйкес әзірге бұл бау-кеспелердің кем дегенде 23 мал ұрлығына қатысы бар. Жәбірленушілердің шығын көлемі 40 миллион теңге. Барымташылар қылмыстық әрекетін облыс аумағында жүргізген, бір ауданмен шектелмеген. Зардап шеккендердің арасында өңірдегі Сарағаш, Төле би, Сайрам, Түлкібас, Бәйдібек және Ордабас ауданының тұрғындары бар. Кәнігі ұрылар тек ірі қара мен жылқыларды ғана үптеп кетіп отырған. Күдіктілер соңғы бір жылда 20 бас сиыр мен 58 бас жылқыны қолды қылған. Малдың кейбірі қорадан жоғалса, біразын жайылымнан айдап кетіп отырған. 20-шы жылы наурыздың 23 күні қорадан атымды бұзып, қораның арт жағынан екі айғырымды көкбар шауып жүрген ұрылар алып кетіп қалған. Содан мен Төле би аудандық ішкі істер бөліміне шағымданып, іздеп тауып берді. Жігіттерге рахмет. 2 маусым күні белгісіз біреулер атымды ұрлап алып кетті. 2 қыркүйек күні атымды тауып ұрылар құрықталды. Атымды өзіме қайтарып берді. Төле би аудандық ішкі істер полициясына үлкен рахмет. Бау-кеспелер тұстау оңай болған жоқ. Ол үшін аудандық полиция бөлімдерінің тәжірибелі қызметкерлерінен жедел тергеу тобы құрылған. Жедел уәкілдер барлық аумақтар мен жайылымдарды аралап, мал саудасымен айналысатын адамдарды мұқият тексерген. Нәтижесінде екі бірдей қылмыстық топтың ізіне түсіп қолға түсірді. Ұсталғандар Түркістан мен Шымкент қаласының тұрғындары екені анықталды. Күдіктілердің бір тобы ұрланған малды жүк көлігімен жеткізіп беріп отырса, екіншісі соларды қамайтын қора-жайды сайлап, жасырып ұстап отырған. Бір қылмыстық топ 3 адамнан құралған, екінші қылмыстық топ 5 адамнан құралған. Күдіктілердің барлығы алдын бірнеше рет ұрлық қылмыстарымен сотты болған. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабымен ұрлық, яғни фактісімен қамауға алынып, сотқа дейінгі алдын ала тергеу амалдары жүргізілуде. Бұдан бөлек алдын ала келісім бойынша ұрланған малды сатып алушы тағы 4 адам ұсталды. Жалпы қолға түскен күдіктілерден 42 бас жылқы тәркіленіп, заңды иелеріне қайтарылды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы.